Жаратылыстану – бұл оқушылардың табиғи білім құштарлығының дамуына, әлем жайлы ой өрісінің кенеуіне, ғылымды түсінудің және қоршаған ортаны тұтастай қабылдауының дамуына, қоршаған ортаны қорғау, бағалай білу біліктіліктерінің дамуына көмектесетін пәндердің бірі. Жаратылыстану пәніндегі белсенді оқу жаттығулары орындау барысында өзіндік өмір тәжірибелеріне сүйене отырып, зерттеу, сыни тұрғыдан ойлау, алған білімін қолдану дағдыларын дамытады, өздігінен іс-әрекет етуге, бағалауға үйретеді. Мәселен, мен тақырыпты түсіндіру барысында жетекші сұрақтарды жиі қолданамын. Бұл оқушылардың тақырып жайлы білімін қалыптастыруға бағытталады, және де оқушылар сабақтың мазмұнына өздігінен келеді. Балалар, сұрақтарға жауап беріндерші. Неліктен адамдар егістікті егеді? Қаламшы әдіс арқылы. Жақсы, жақсы. Жауап бере ғой, Тамирис. Сұрақтардан кейін Білімленд сайтынан бейнебаян қарастырылады. Балалар, экранға назар аударамыз. Экранда бейнебаян берілген. Міндетті түрде бейнебаян талқыланады. Келесі кезекте оқулықпен жұмыс жасалады. Оқулықтағы мәтінді өздігінен оқып, түртіп алу стратегиясы қолданылады. Жаздық. Бұл сабағымда зертте, ойлан, сен білесің бе, есте сақта айдарларын, ақылдың алты қалпағы стратегиясы арқылы өткіздім. Өсімдіктерге қандай зиян келіп жатқанын тек қана жабан тұстарын постерге жаза ғой. Тек қана жаман тұстарын. Әр тапсырмаға дескрипторлар беріледі. Мінекей, дескрипторға сай бағалаймыз. Бірінші дескриптор бізде тапсырманы шығармашылықпен орындайды. Сай орындады ма? Я болса, жасыл жоқ болса, қызыл көтердік. Я, менде де солай өнді. Жақсы, келесі дескриптор түсірдік. Келесі дескриптор суретті эстетикалық талғамға сай салады. Салды екен біздің Динара? Салды ма? Я, жақсы көрсетеміз. Яғни, Динара барлық тапсырмаларды дұрыс орындады, я? Динараға бір шапалақ. Жалпы тұтушы бағалау қолданылады. Балалар, сендер білесіңдер ме? Тапсырмалар орындалғаннан кейін сабақты бекіту үшін деңгейлік тапсырмалар беріледі. Жаратылыстану пәніндегі ең негізгі ерекшелік бұл айдарлардың болуы. Мәселен, зертте айдарындағы тапсырмалар мен сұрақтар практикалық жұмыс түрлерін орындау арқылы зерттеушілік дағдыларын дамытады. Ал ойлан айдары сыни тұрғыдан ойлауын дамытуға бағытталған мәселелік сұрақтар беріледі. Ал ең бастысы пән оқушыларды жан-жағынан дамытады.